Бұл – заманауи қазақ мектебі. Арман мен үміт тоғысқан білім ордасы. Осында болашағын ойлайтын, еліне пайдалы азамат болуды мақсат еткен жас ұрпақ білім алып жүр. Олардың басты құндылығы – адалдық. Білім алу жолында әр оқушы өз еңбегіне, өз біліміне сенуі керек. Адал еңбек қана шынайы жетістікке жеткізеді. Кейде жеңіл жол тартымды болып көрінуі мүмкін, бірақ сыбайлас жемқорлық сенімді жояды. Ал сенім жоғалған жерде болашақта көмескіленеді. Әр адамның өз таңдауы бар. Адал жол – ең дұрыс жол. Өз күшіңе сену – нағыз батылдықтың белгісі. Адал ұрпақ – әділ қоғамның негізі. Заңды сақтау – өзіңді құрметтеу. Табиғатты қорғау – болашақты қорғау. Біз сыбайлас жемқорлыққа қарсымыз.